Сәлем, әр апта сайын сіз сөз ететін жұлдыздардың жұлдызды рейтингін анықтайтын күл тізбе. Назарларыңызда. Соңғы кездері рэп жанры қарқынмен дамуда. Hey, yo, I'ma explain where you probably never see me. I push a Lamborghini, touch a magic like Houdini. My body shaped like genie, booty dreamy. Тіпті шетелдік белгілі Eminem, Cardi B секілді өзіміздің де мықты рэп орындаушыларымыз баршылық. Сонымен рэп тыңдағанда жақсы көретін тыңдармандар. Экранға жақындай түсіңіздер. Сіздердің назарларыңызға топ 5 үздік рэперлерді ұсынамыз. Тоқтай тұр, балалар, қоштасуға әлі ерте, себебі сен бүгін шеруіміздің 5-ші орнына жайғастың. Айтпақшы, Шыңғысханның шығармашылығымен таныс тыңдарман оны қазақ рэпінің жұлдызы тіпті ханы деп атап жатады. Тут нету понятия слабость, тут не знаешь, что такое лояльность и жалость. Балер рэп индустриясына анық қадаммен келе жатқандардың бірі. 12 жыл айналсам, білмей, мүмкін вокалға дауысым болмағанда рэп таңдадым, бірақ рэп ұнайды өзіме. Ал 2018 жыл рэпер үшін табысты болды. Себебі Шыңғысхан продюсер Баян Алагөзованың кешу тобымен бірге жұмыс жасап, бейнеклипте таспалады. Биылғы жылы да Баллер Гекку даусының фестивалінде өнер көрсетті. Бұл жылы рэпер Қайрат Нұртаспен бірге оның хит болған My Universe композициясын орындады. Просто сонда ой келді, өзімен өзі ебі шоу сетті, біз сон туындап сетті. Я, Қайрат енді жанына дұрыс рэперді алған секілді. Сахнаға шығып өнер көрсетуден бөлек, Баллер отандық музыкалық жобалардың бірінде Әділғазы алқасы да болды. Айтпақшы, 12 жылдық тәжірибесі бар рэпер былай деп мақтанып қалды. Мен анда артистпін. Өз мақтаған емеспін, 20 минут, 30 минут аргесі, одан көп жазамаймын мен. Олай болса, мәтіндердің сөзін тез жазатын Баллерге бүгін 5-ші орында тартып өтеміз. 4-ші орын. Мюнхен қаласында роботты техниканы зерттейтін орталықта жұмыс жасайтын Дінмұхамед Зардыхан 4-шіде. Негізгі жұмысынан бөлек Дінмұхамед музыканы да қатар алып жүреді. Тыңдармандар арасында Dash XX Dash лақабатымен белгілі. Ол халқа әлеуметтік желіде жарық көрген Мыл Палы атты жұмыс арқылы танылды. Рэпер орыс тілінде ғана туындылар орындамайды, сондай ақ Дінмұхамедтің қазақ тілінде де композициясы бар. Ал орыстан бірнеше ай бұрын Dash XX Dash өзінің дебюттік бейнеклипін таспалады. И каждый из нас когда-нибудь наверняка становился ренегатом сам для себя. Почему же не сыпа? Почему же не сыпа? Я Зардыханның музыка өнеріндегі бастамасы жаман емес. Қазір өгінні рэпердің өнерімен танысы жатқандардың саны артуда. Ал әзірге 4-ші орында қабылау. 3-ші орын. 3-шіде Дагуда Джаз тобының экс-мүшесі Ренат Сайфуддинов. Оның сахналық есімі Танир. Әдетте өзіне сенімді нағыз рэпер түрлі батылдарға қатысып жатады. Ренат солардың қатарында. Тіпті рэпердің бұл сайыстағы өнерінде шетелдегі көрермендер өз реакцияларын жасаған. Да, он стелет, стелет. Мне надо тоже что-нибудь такое забацать. Надо, чтобы он научил меня. Пускай научит, братан. Сондай ақ Ренат Сайфуддинов тыңдармандарына ерекше фичер саудада ұмытпайды. Видишь, мы насквозь, это лето нас врозь, раскидалась, там немало. Ал жақында рэпер тағы да өнердегі әртістерінің бірімен жаңа коллаборация жасап, бейнеклиптерін жарыққа шығарды. Разбуди меня, когда ты уйдешь. Найдешь себе того самого, самого не будем.
Жарайды, біз көп созбай, Танерге үшінші орында тарту етейік. Досын. Екінші орын. Я-я, қателескен жоқсыздар. Бүгін екінші орын Сеймода. Ару өзіндің қыздар арасында мықты рэпер екенін ресейлік песни жобасында дәлелдеді. Тіпті Арудың өнеріне осы әннің орындаушысы Леди Лешур жауап берген. Ей понравилось мое выступление, я оставила на комментарии. Эта девочка молодец, взорвала. И второе, как вы смотрите, если мы с вами совместно что-нибудь сделаем? Вот, ну, не могу. Ал рэп әлеміндегі жұмысын мөлдір толықтай қолына осы жылдың басында алған. Рэпті осы 2019 жылдың қысында, яғни басынан бастап рэп оқитынымды өзім түсіндім негізі басында. Мен ойлайтын, мен не өлеңді дұрыс айтпайым, не биді толық білемеймін, неге мен бұл өмірге не үшін келдім деп ойлаймын да. Досымның арқасында мен бір өлеңді жаттап, ағылшын тілінде рэп жанрында. Соны жаттағаннан кейін ары қарай осы рэп жанрын алып кеттім. Сол кезден бері рэп оқып келем. Қазіргі күнде Сеймоның шығармашылық жұмысы қызу жүруде, тіпті әнші өзінің Номад лейблін ашты. Сейчас хочется, чтобы люди признавали наших артистов здесь, в Казахстане, а не так, чтобы они выезжали сперва, потом возвращались и тогда только узнавали. Я сама выехала, потому что до меня людей не было с такими мыслями, которые бы могли бы помочь мне. Мы же хотим, чтобы музыкальная индустрия развивалась. Для этого артисты должны быть здесь, а не там. Айтпақшы көбіне тыңдармандар Есенбекті шетелдік Ники Минаж, Карди Биге ұқсатып жатады. Әрине мынадай орындаудан кейін неге салыстырмасқа. Ал 14-ші қыркүйекте өткен Гаку даусы фестивалінде Сеймо өзінің мықты екенін тағы да дәлелдеді. Сонымен номадтықтар қуана беріңіздер, себебі сүйікті рэперлерің Сеймо бүгін күміс тақтың иегері. Сонымен бірінші орында кім екенін айтпас бұрын өткенге шолу жасайық. 5-де қазақ рэпінің жұлдызы Баллер. 4-де музыканың нағыз жанкері Dash XX Dash. 3-де Дагуда Джастовның экс-мүшесі Танир. 2-де қазақстандық Карди Би Сеймо. 1-ші орын. Скриптонит лақабатымен танымал болған Әл Жәлелев 1-де. Әділі рэп индустриясындағы жолын ресейлік продюсер Бастының Газгольдер шығармашылық бірлестігінде бастады. 2014 жылы мына туындысы оған үлкен адақ алып келді. Каждый день как понедельник, кто-то упадет на старый велик, чтобы его парить на похмелье, праздную свою на веселье, пока есть повод для веселья. Ал рэпердің 2015 жылы жарық көрген алғашқы «Дом с нормальными явлениями» атты китабаға iTunes чартында 2-ші орын алған болатын. Сондай ақ үздік орысша рэп альбомдардың қатарына енді. Ал Скриптониттің өзі интернет басылымдардың бірінде жыл рэпер атанды. Поиск супер денег, ты в поиске супер цен. Рэперы все падают за цен. Тренер команды мечты, GLZ. 2018 жылы рэпер Газгольдермен жұмысын тоқтатып, группа Скриптонит атты жобасын қолға алды. 9 тамыз күні Скриптонит жаңа музыкалық жобасының алғашқы жұмысын ұсынды. Сонымен қатар рэпердің бейнебаяндары миллионнан астам қаралымды жинайтындардың қатарында. Айтпақшы, отандасымыз өзге елде жұмыс жасап жүргеніне қарамастан өзін қазақстандық рэпер деп атайды. Олай болса, 2013 жылдан бастап қазір өткенге дейін жасап келген жұмыстарыңа бүгін бірінші орында табыстаймыз.
Осмінсіз сөз ететін жұлдыздардың жұлдызды рейтингін анықтайтын пул тізбе тәмәм. Егер бізбен сіздің ортақ әңгімемізге айналар шеруіңіз болса, әлеуметтік желілерде жаза отырыңыздар. Ендіше, келесі кездескенше.